бірлік пен келісім бейбіт күннің бастауы сауд арабиясының астанасына жиналған ислам елдері басшыларының ортақ пікірі осыған сайын. күні кеше қаралтынды елдің астанасы Ақши ислам әлемі саммитін өткізді жиында таяу шығыстың өзекті мәселелері сөз болып күрмеуі көп күрделі түйткілдердің шешудің оңтайлы жолдары қаралды нақты қандай тақырыптар талқыға салынды риадтан әріптесім сәкен сейітханұлы баяндайды кеше әлем назары әрриятқа ауды саудия астанасында америка ислам әлем атты саммит өтті кеңеске жалпы саны 55 мемлекеттің басшысы қатысты елбасы нұрсұлтан назарбаев басқосудың мәртебелі мейманы болды оны сауд арабиясының королі салман бен абдел азиз әл саудтың ерекше қыласынан байқау қиын емес таяу шығысты қазір тыныш деп айта алмаймыз мұнаймен дараланған елдер арагедік араздасып қала берді қақтығысып қалатыны бар өткен жылғы сунит бағытындағы саудия мен шиит ағымын ұстанатын иран арасы салқындай түскен жуық арада аралары жыли түседі дегенге де сену қиын өткен жылы ийемендегі шииттер бүлік бастағанда сауд арабия билікке жақтасып шиеленісті баспақ болды алайда иран оларды жазықсыз жандарды қырды деп айыптады бірақ саудиттер келіспейді корольдің пікірінше ислам діні бейбітшілік пен мейірімділіктің белгісі маңызы зор саммит оған қатысушы елдердің арасындағы байланысқа жаңа серпін берері сөзсіз қазіргі уақытта кейбір экстремистік топтар діннің атын жамылып түрлі теріс әрекеттерге барып жатат. араб және мұсылман елдері террорлық қауіп қатердің кез келген түрін жойып бірігіп күш жұмылдыруымыз қажет оқ пен оттан көптен бері көз ашпаған сирия мен соғыс бүгінде егіз ұғымға айналып барады алты жылдан бері жалғасқан жанжалды жаншып тастау оңай болмай тұр сондықтан кездесуде көптің сөзі сирияны айналып өтпеді әсіресе ақш президенті кез келген қауіпке мұсылман елдерімен қатар тұрып күресуге дайын екенін айтты ол таяу шығыстан терроризм емес бейбітшілік лебі есу керек деп сөзін түйді бүгінде біз гуманитарлық қауіппен бетпе бет келіп отырмыз және қатердің күн санап асқынып бара жатқанын қарамыз. таяу шығыстың дамуын кері тартып тұрғанда осы себептер қан төгіс терроризм біз бұл текетерестерді тоқтату үшін күш біріктіруіміз қажет әріптестікті арттырып осы аймақтағы және сыртқары жерлердегі қауіпсіздікті күшейтуіміз шарт трамптың бұл сөзі ізгі ниетті қазақстанның ұстанымымен ұқсас оны елбасы мен ақш президентінің кездесуінен анық аңғаруға болады көшбасшылар екі елдің ынтымағын сөз етіп халықаралық мәселелер жөнінде пікір алысты сондай ақ нұрсұлтан назарбаев америка құрама штаттарының мемлекеттік хатшысы рекс тиллерсонмен кездесу барысында жақтан ынтымақтастықтың қазіргі ахуалы мен оның кейбір аспектілерін дамыту перспективаларын талқылады тараптар мейлінше өзекті халықаралық мәселелер жөнінде де пікір алысты елбасы қазақстан мен ақш арасындағы өзара іс қимыл көптеген бағыттар бойынша дамудың жаңа сапалы деңгейіне көтерілетініне сенім білдірді президент саммит аясында өзге де ондаған мемлекеттің басшыларымен кездесті олар біздің елді бейбіт сүйгіш ел ретінде жоғары бағалайды орынды өйткені берідегі сириядағы шиеленіс шектелсін деген елдің біріміз әредегі ирактағы бітімгершілік миссияға қатысып ауғанстанға көмек қолын создық қазақстанның бастамалары мұнымен шектелмейді жұмыр жердегі бейбітшілік жолында жұдырықтай жұмыла күресіп жаһан халқы жайлы да тату тәтті ғұмыр кешу үшін ізгі істерді ілгері бастыра бермек рауан мыңбаев сәкен сейітханұлы айдос меделбеков президент телерадио кешенінің көмегімен хабар 24 төрт